Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгінгі жаңалығымызды осындай келеңсіз оқиғадан бастағалы тұрмыз. Бірақ бұл ұлы дала жорығына ешқандай қатысы жоқ. Бұл көліктің және жолдан өтіп бара жатқанбыз. Аударылған осындай машинаны көрдік. Nissan автокөлігі ғой деймін. Қарасаңыздар, мына жақта рациялар толып тұр. Бірнеше рация бар. Мына машинаның ішінде кілті әлі ішінде жатыр. Соған қарағанда бүгін түнде аударылған көлік сияқты. Дегенмен машинаның ішінде қанның белгілері және ешқандай адам да жоқ бұл жерде. Жай қараусыз қалып қойыпты міне. Қарасаңыздар. Енді мына жерде жол өте нашар. Сондықтан түнде қалғып кеткен сияқты көлік жүргізушісі. Міне мына артында қармақтар жатыр. Соған қарағанда балықшылар сияқты. Барлығын тастап кеткен екен осы жерге. Адамдар кетіп қалған. Бұл көріністі мен көлік жүргізушілері ақырын баяу жүрсін деген ниетпен және Жезқазған Қызылорда бағытындағы республикалық жол жөнделсе деген ниетпен жарияладым. Ал енді ұлы дала жорығына келейік. 750-ші километрдің мәре сызығын алғашқы болып кескен Жамбыл облысы 3 сағат 14 минутта жігіттер 50 километрді бағындырды. Дегенмен бұл көрсеткіш олар топтық кезеңде бірінші орында деген сөз емес. Жігіттер кеткен есені қайтару үшін қазір жылдамдықты қосып жатыр. Мына жақта КамАЗ бұл Жамбыл облысының көмекші тобы. Ассалаумалейкум. Қалай? Аттарыңыз өте тың екен. Иә, тың ойдағыдай. Біз енді жақсы, енді үйреніп отырық қой бұл марафонды. Аттар негізі екінші этапқа қалған болатын, енді уақыт ұту керек жайлап. Бәрекелді, жеңіс дейсіз ғой, иә? Иә, жеңіс қой, ең басты. Тамаша, Жамбыл облысы. Түскі ас болса енді пісіріліп жатыр, ал Жамбыл облысы келіп қойды. Қант салынды. Сағат қазір 10-нан 25 минут кетті міне. Бәрекелді Алматының жігіттері. Аттың чипін тексеріп жатырсыз, иә? Аттың чипін нөмірін тексереміз сіз. Аха, ол не үшін тексересіздер? Ат ауыстырмас үшін. Арнайы ветеринарларымыз өзі басында чип салады. Аха. Чиптің нөмірімен сәйкес келу керек. Сәйкес келді ме Алматыныңға? Сәйкес келді Алматыныңға. Үшінші болып мәре сызығын Маңғыстау облысы кесті. Әй, бәрекелді жігіттер. Адай жылқылары. Қазір міне чиптарын тексереді. Хал күйі қалай? Аттардың хал күйі Аллаға шүкір жақсы. Жақсы, иә? Жақсы жатыр. Е, қазір енді шығарамыз, міне шығу келмей жатыр. Су жетіспей қалып жатыр, көрдің бе? Сәл ертерек келіп қойды ғой деймін. Иә, иә. Мына Қызылорданың жа суы да жаңа бөлектеу болады ғой сәл. Шыла ол аттарға әсер етпей ме? Біз мына жердің қайта бізге жері жақсы болып бізге ұқсап келеді жаймен. Аттарымыз көңілді түрімен жайылып. Мына жер сіздерге кесті жағып жатыр дейсіз. Жағып келеді. Аха. Әдемі мына жұмшалы бар, ебелегі бар, бұйрығы бар, күйрігі бар. Маңғыстауда жүрген сияқты. Оз басы бар, еркегі бар кәдімгі. Маңғыстауда жүрген деген жатырмын. Сол ғой шала. Төртінші болып келсіңіздер. Аттарды әлі қатты қинап жатқан жоқсыз ғой. Аттарды қинап жатқан жоқпыз. Әлі сапар алда. Төтеде қиын жолдардың бәрі алда. Әлі тауға келсеміз, тасқа келсеміз, соған деп аттар күшін сарқымай сақтап жатқан жайымыз бар. 750-лікті қалай аяқтадыңыздар? Жақсы. Атыңыз жалдас екен, жалы қалың қандай тұқым? Қазақы жабы, жабы тұқымды. Әбден үйретіп сапсыздар ғой, иә? Аяғын көтеріп тұрады екен жуғанда. Бұл Түркістан облысының аттары келе жатқан. Түркістан облысының аттары. Топай көгіңіз қайда? Топай көз ол келе жатыр мына жалғыз көк. Мынау алдында келе жатқан қан торы, ортадағы шишка торы. Осы үш тұлпар бізде қалған ат қазір осы үшеуі қосылып отыр. Мәңіз, мен аттар жетектеуім керек. Бәрекелді, Түркістан облысы алға. Бұл Жетісу облысы. Қазір уақытын көрсетейін сіздерге. Уақыты 10-нан 52 кетті. Түркістаннан кейін Жетісу келді. Міне шапқылап келе жатқан Қызылорда облысының командасы. Сағат 11-ден 10 минут кетті. Қазір Қызылорда облысына кіреміз, ары қарай жер таныс,
Біраз жылдамдықты қосасыздар ма? Қосамыз. Алда 4,5 күн бар уақыт бар. Өздеріңіз көргендей 7-ші боп мәре сызығын Қызылорда облысы кесті. Абай облысы мен Шығыс Қазақстан облысы әлі 750 километрді аяқтамады. Кеше Шығыс Қазақстан облысынан Қанат ағадан сұхбат алған кезде ол кісі айтқан болатын, бір-бірімізге қарайласып келе жатырмыз деп. Екеуі бірге мәре сызығын кесетін сияқты. Әзірге менде бар ақпарат осы. Жалғыз жолаушы YouTube арнасына тіркеліп қойыңыздар. Маңызды ақпараттар осында.